Павлодар облысында бүтін бір ауылдың ауыр металы бар улы су ұшып келген анықталды. Қазір Ақтоғай ауылындағы құдықтан су алуға шектеу қойылып, тіршілік нәрі облыс орталығынан жеткізіліп жатыр. Ал бұл сұмдықты анықтаған жергілікті мамандар сынамаларды Шығыс Қазақстандағы арнайы зертханаға жіберіпті. Оның қорытындысы шықпай, ауылдағы тіршілік нәрін адам түгілі малға беруге де тыйым салынған. Ақтоғай ауылының жұрты ауыз судан ешқашан таршылық көрмеген, әр көшеге су тартылғалы тіптен рахат күн кешіпті. Енді оның құрамында ауыр металдар болуы мүмкін дегенде естіп, жағаларын ұстап отыр. Қорқтым енді, ойбай. Өліп баса қатырап, енді неде шебереміз ғой, үйден алыптал солы. Неден, манадан әкелген суды да шебереміз. Енді қорқты, кім біледі енді, қандай жағдай болады. Үш жарымындай жаны бар Ақтоғай ауылын ауызсумен қамтамасыз етіп отырған жалғыз ұңғыма осыдан 6 жыл бұрын салынған. 600 метр тереңдіктен су шығаратын қондырғы содан бері үздіксіз жұмыс істеп тұр. Бүгінге дейін құдықтан су тасыған ауылдықтардың енді бұл маңға жолауына шектеу қойылған. Су құрамында ауыр металдар болуы мүмкін дегенді естіген ауылдықтар біраз шошынып қалғандарын айтады. Жұртты сабырға шақырған атқамінерлер тіршілік нәрін су тасушы көлікпен тегін таратуда, ал бұған дейін үздіксіз жұмыс істеп тұрған құдық суын әзірге пайдалануға тыйым салынған. Мектеп пен балабақшалар да орталық жүйеден ажыратылғанымен жұмысы тоқтамады, оларға да су тасымалданады. Ал ауыз су беру тоқтатыла салысымен ауыл дүкендеріндегі құтылардағы су бағасы да қымбаттаған. Жергілікті басшылардың айтуынша, ақтоғайлықтар құдық суын тағы біразға дейін пайдалана алмайды. Соңғы сынамада ауыр сынамалар жаңа айтты, ауыр металдар кездесті, сондықтан осындай шешімге келдік. Сусыз отырған ешкім жоқ, барлығынас кезекпен су жеткізілді. Ыстық желі жұмыс істейді, телефон орнатылған. Облыс орталығында жасалған санитарлық сараптама су құрамында қорғасынның шекті мөлшерден асып кеткенін анықтаған. Бұған көз жеткізу үшін сынамалар енді Шығыс Қазақстандағы арнайы зертханаға жіберіпті. Ал өндіріс орындары жоқ ауданда ауыр металдың құдыққа қалай түскені жұмбақ. Әйгерім Жақыманова, Вадим Зиневич, КТК, Павлодар облысынан.